Быйыл Табынуруунан чыккан атакты Лабах батырдын тууганына 4 жыл осыган орай Байганин ауданында үлкен ас бермек. Ал элимиздин эңбек сиңирген кайраткери белгилүү күйүүчү Шамиль Абилтай күйүү жазып чыгарды. Күйдүн туңгуш орундаушусу да табылды. Эл ошондой мен берип атканда мен де карап жүрөйүн деп домбырам менен акылдашып сол өкүлөрдөн барама тил битип Табын Лабах деген күй чыгарып келдим. Ал энди ол күйдү Енді өзі мына руларға күй шығаруды Құрманғазыдан үйрендік қой, адай күйін шығарып. Ру деген сөз қазақ деген сөз, алаш деген сөз. Сондан енді бүкіл елдің басын біріктіретін, елге жақсылық ететін шығарма болсын деп мен енді осының әкешісі сияқтымын ғой. Сосын енді одан кейін бір қуанышым осы Ақтөбеде осы Лабақтан тарайтын үлкен күй ұрпағы тұрады. Ол мынау Жайлау Асылхан деген жігіт. Кәсіби бүкіл қазаққа ортақ қазанғаптың мұраларын зерттеп жүрген сол кісі көңілі қалап менің күйімді тұңғыш орындап ертең алла бұйыртса анау соны миялда бабаға ас беріледі екен 300-дің несі өкілдері бас қосатын лонастар кәдімгі сол жерде жәкең орындаймын деді жаңа осы Табын Лабақ күйі қазаққа рухани азық әкесін, қазақтың мәртебесін үлкен көкке көтеретін туынды болсын.